Құрметті Айдархан мырза, эфирге келген үшін рахмет. Бізде қазіргі таңда өзіңіз жақсы білесіз, заң мен тәртіп қағидасы өте жақсы қолға алынып, ақпараттық науқан жүріп жатыр. Қағиданың аясында қазір енді азаматтарды тек қана айыппұл салып арқылы тәрбиелеу емес, бұл жерде ең басты нәрсе профилактика мәселесі. Бұл тұрғыда ең маңызды тұсы бұл азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру. Осы бағытта жалпы айтып өтсеңіз, әділет жалпы министрлігі бағытында бірінші өзіңізді таныстырып өтсеңіз, және осы сұраққа сәйкес қазіргі таңда халықтың құқықтық сауаттылығын арттыруда оларға жалпы тегін құқықтық көмектер көрсету бағытында не істелініп жатыр, соны айтып берсеңіз. Әр мемлекет, дүние жүзінде қанша мемлекет болатын болса, әрине әр мемлекет өзінің заң аясында құқықтық мемлекет ретінде бекітеді. Ол енді бір жағынан заман талап әрине. Заңға бағынған, ережеге бағынған құл болмайды деп ата-бабаларымыз, момышұлы атамыз айтып кеткен. Құқықтық сауаттылықты арттыру әрине біздің мемлекетіміз, біздің ата заңымызға сәйкес өзін құқықтық мемлекет ретінде Конституцияда бекітеді. Соған орай әрине бәрі заң шеңберінде болу керек. Құқық, ереже, тәртіп шеңберінде болу керек. Ол әрине бізге азаматтарға да байланысты, сонымен қатар әрине мемлекеттік органдарға да байланысты. Лауазымды тұлғаларға да байланысты, мемлекет басшысынан бастап мемлекет қызметкерлерге барлықтарына ол бірдей болады әрине. Енді құқықтық сауаттылықты арттыру жағдайында әрине ол енді балабақшадан басталады, енді декші үй ішінен басталады, мектепте арнайы пән өткізіледі, құқық негіздер деген. Осының барлығы сонымен қатар әрине заң мен тәртіпті кіргізіп жатыр ғой. Міне мектептерге пән енгізіліп жатыр. Сонымен қатар мектептерге, ұйымдарға декші құқық қорғау органдарынан енді ара-тұра қызметкерлер келіп, заң аяс тәртібінде кездесулер өткізіледі. Осының барлығы әрине мемлекетте тәртіп, ережеге бағыну, заң аясында өмір сүру әрине соған енді бағытталады. Ол бәрімізге де әрине жүктелген бір міндет әрине. Құқық, былайша айтқанда құқықтық сауаттылық қажет біздің азаматтарымызға, жалпы адамдарға. Сонымен қатар әрине моральдық бір жауапкершілік деген бар. Әрине барлығын бірдей заң аясында реттеп тастауға мүмкін емес. Әрине сонымен қатар әрине моральдық, имандылық жағында да бізге адамдарға өмір сүру жағдайында әрине өте қажет. Сіздің қазіргі қызметіңіз? Астана қаласы адвокаттар алқасының мүшесі. Менің білуімше бұл деңгей тегін құқықтық көмек көрсетуге қатысады ғой? Қатысады. Вот соны айтып берсеңіз. Астана қаласының адвокаттар алқасының 5, былайша айтқанда филиал деп айтуға болады, заң кеңесі бар. Бізде мысалы қазіргі кезде 6 аудан ба, бізде 5 заң кеңесі бар, әр ауданда орналасқан. Енді оның ішінде мен Алматы ауданы заң кеңесінде істеймін. Бізге осы жақында, осы бір 2 жылдың төңірегінде болды, ол жақ бұл жағында Сарайшық ауданы қосылды. Бұл әділет басқармасына қарай? Бұл енді былайша айтқанда бізге құқықтық азаматтарға құқықтық көмек көрсету жағдайында құрылған біздің ұйым. Азаматтарды қабылдаймыз, әділет органдары бізге жібереді, өтініштері, арыз шағымдар бізге түседі, біз оларды қарап құқықтық кеңес береміз. Сонымен қатар сотқа дейінгі құқықтық көмек көрсетеміз заң аясында. Сонымен қатар сот процестері болатын болса, онда сот процестеріне қатысамыз. Әкімшілік, бүкіл азаматтық, қылмыстық. Ол енді азаматтарға бізден адвокаттық қызмет және заң көмек туралы заң бар. Сонда бекітіліп көрсеткен.
енді адамдардың категориясы бар, жеке тұлғалардың қажет жағдайда оларға құқықтық кеңес беріледі, енді 26 бабында бекітілген. Сонымен қатар сот процестері бола қалған жағдайда оның бір енді әлеуметтік жағы келмейтін болса, яғни кез келген азамат емес, әлеуметтік осал топтар ғой. осал топтар қатарына жатқызған адамдарға құқықтық ешқандай құқықтық кеңеске не кіреді? қызмет көрсетіледі. Не кіреді оған? Құқықтық кеңестерге жалпы. Құқықтық кеңеске ауызша кеңес беру, азаматтарды қабылдау, ауызша кеңес беру, қажет жағдайда адвокаттың тарапынан мемлекеттік органдарға, сот органдарына, ұйымдарға хат жазу, өтініш жазу, арыз шағым жазу, сондай жазбаша түрде істеледі. Заңға сәйкес әрине. Барлығы қолжетімді ақысыз. Иә, бұл ақысыз әрине. Адамдардың енді категорияға жатқызылу керек, осал топтарына жатқызылу керек. Ол дәлелдейді ғой өзінің құжаттарымен, иә, тиісті құжаттар әрине оның статусын, мәртебесін дәлелдеу керек. Енді сонымен қатар сот органдарында әсіресе құқық бұзушылық істері бойынша, әкімшілік, қылмыстық құқық бұзушылық бойынша, онда тіпті оның категорияға жатқызылуына да байланысты емес жағдайда адвокатпен сот процестеріне қатысу көмек көрсетіледі. Заң көмек көрсетіледі. Бұл Астана қаласының барлық ауданы қамтылады ғой. Әрине барлық әр ауданда осындай кеңес жаңағы. Жалпы әрине Астананың, біздің енді ұйым Астана аумағында сонымен қатар жалпы мемлекет бойынша жұмыс істейді. Мемлекет бойынша тегін заң көмегі бар. Жалпы енді құқықтық ақпарат деген бар. Құқықтық ақпарат ол барлық азаматтарды ала алады негізі. Мысалы айталық, бір азамат бір келесімес ақпаратты айтасыз ғой. Иә. Бір азамат бір сұрақ мәселесінде кез келген мемлекеттік органдарға жаза алады. Өзінің тіпті құқық шығармашылық қызметте де, заң бір нормаларын білмеуде де тиісті органдарға енді шама келгенше тиісті мемлекеттік органдарға жазады. Салалық. Өзіне қажетті ақпаратты ала алады. Заң аясы шеңберінде. Тіпті бір заң ережелерінің нормаларын мысалы түсіндіру. Мысалы экология мәселесі, қоқысқа қатысты экология жаңағы табиғи ресурстар басқармасы, соған жүгіне алады. Енді мынандай сұрақ туындайды, қараңызшы, көп азаматтарда заңгерлік білім жоқ қой. Қарапайым кейде мемлекеттік органға қалай жүгінетінін білмей жатады, қазіргі таңда, қазіргі қолданыстағы заңнама, әдістерге тоқталып өтсек, азаматтар мысалы қаланың күнделікті тіршілігіндегі мәселелер туындайды. Сол бағытта қалай олар мемлекеттік органдармен байланысқа түсе алады, сол жолдарын айтып берсеңіз. Құқықтық негізде. Азаматтардың барлығы әрине кейбір өздеріне тиесілі, өздеріне қызықтырған, немесе бір сондай сұрақтар қатысты сұрақтарды шешу, дау болған сұрақтарды шешу жағдайында кез келген мемлекеттік органдарға жүгінген жағдайда кейде білмейді қай органның пәніне жататын, функциясына, қызметіне жататын. Кез келген, онда заңда жазылған, негізі кез келген органға, мысалы әкімдікке берген жағдайда ол 3 күннің ішінде тиісті органның қарауына жібереді. Азамат арыз жазған, өтініш жазған азаматқа хабарлай отырып. Негізінде осыны көп жағдайда айтамыз, кейде үлкен кісілер келеді. Сол сияқты олар тіпті кез келген мемлекеттік органға өтінішіңізді, арызыңызды жазсаңыз, өзіңіздің қатысты сұраққа байланысты, олар тиісті органға жіберуге міндетті негізі. Мысалы қателесіп, басқа мемлекеттік органға жіберіп қойса, мысалы транспорттық экология жіберіп қойса, олар міндетті түрде соған бағыттайды. Ал енді жүгіну тәртібі, қазір енді өтініш деген электрондық портал бар, негізі сол арқылы, ол болмаған жағдайда енді бұрынғы бір адамдардың әрине үйреніп қалған жағдайы бар, қолмен барып тапсыру. Кеңсеге апарып. Кеңсеге апарып. Яғни бұдан 20 жыл бұрынғы нәрселер ғой барып. Барып тапсырып, екінші санасын өзі алады, немесе оған ол кісіге талон беріледі. Ол да жүреді. Қазір қолданыста тек қана өтініш қой бізде. Өтініш, сонымен қатар, егер сотқа жүгінетін болсында, сот кабинеті деген электрондық жүйе бар, электрондық портал, соған салу керек емес. Ол сотқа қатысты. Ол сот органдарына қатысты, сотқа қатысты. Жақсы. Енді сіз көп азаматтарға кеңес бересіздер, соңғы сұрақ ретінде болсын, жалпы
азаматтар көп қандай істер бойынша мүмкін соңғы кезде шығар қай істер бойынша көбісі жүгінеді сіздерге? Әлеуметтік жағынан келетін болсақ, әрине үй жағдайы. Үй жағдайы бірінші мәселе әрине. Ал енді құқық бұзушылыққа келетін болсақ, онда бірінші интернет, әлеуметтік желілердегі интернет алаяқтығы. Осы яғни құрбан болып жатқан адамдар. Құрбан болып жатқан. Менің атымнан несие рәсімдеп кетті, алдап кетті, дүние мүлкімді алдап алып кетті. Бұл енді нөмір бірінші қылмыс қазір. Көп азаматтардың жүгінетін. Азаматтық іс болып табыла ма? Жоқ, бұл қылмыс. Қылмыстық. Адамдарды алдап, мүлкіне иелену, немесе несие рәсімдеп қарызды алып кету, бұл барып тұрған енді қылмыстың ең бір нашар. Көп орын алып жатқан, иә? Қазіргі жағдайда көп орын алып. Осы салада азаматтар көп келеді, үлкен кісілер кейде көп келеді. Шамамыз келгенше әрине арыз шағым жазып береміз. Полиция органдарына, прокуратураға жұмсаймыз, әрине. Кейде табылып жатады, әрине кейбір жағдайда табылмай жататында мемлекеттік деңгейде, бірінші деңгейде көтеру қажеттілік, кейде сол салада біраз ұсыныстарымыз болады. Ол салада осы түйінге келе бір ғана кейс алсақ, жаңа азаматтардың жаңа алаяқтыққа тап болуы, иә? Осыған бір кеңес айтып беріңізші, соңғы түйін бұл сөз болсын. Жалпы енді түсінікті олардың құқықтық сауаттылығын арттыру керек. Бірақ тағы да не қосар едіңіз? Қазір елімізде бірде-бір адам жоқ шығар, енді кәмелет жасқа толған, мүмкін тіпті жас балаларға да хабарласып кетуі мүмкін. Ұялы телефондарына хабарласпаған алаяқтардың адам жоқтың қасы. Иә. Тіпті лауазымда істеп жүрген адамдардың өзі, тіпті енді адвокаттар да бар, оның ішінде алданып қалған жағдайлар кездеседі ара-қара. Енді шама келгенше әрине құқықтық енді сауаттылық болу керек, адам дұрыс өзін ұстау керек. Кез келген тіпті полицияның формасын киіп алып, хабарласып, міне деп адамды сонша шендіретіндігі соншама, осы нөмірді айт дейді, тағы сол сияқты әрине сонда бір құқық бұзушылық құрбаны болып кетіп жататын жағдай өте кездеседі. Сене бермеу керек. Абай атамыз да айтып кетті ғой, өзінің ішінен кішілікпен әуретпе деп айтып кеткен. Сондықтан кез келген бір форма киіп суреттен айтып тұрған, өзінің ұялы телефоннан айтып тұрған адам, міне көп айтатыны осы азаматтардың, міне сіздің немесе сенің счетыңда осында қаражат алайын деп жатыр, біз оны ұстайын деп жатырмыз. Номерді жіберіңіз. Иә, осы номерді айтып жіберіңіз. Сол сияқты азаматтар осындай құқық бұзушылықтың құрбаны болып қалып жатады. Жиі кездесіп тұрады, өкінішке орай. Сондықтан енді құқық қорғау органдары бұл туралы айтады, біздің тарапымыздан да көп айтып жатыр. Көп айтып жатыр. Шама келгенше құрбаны болмау керек. Күресуіміз керек. Көп рахмет эфирге келген үшін. Жалпы жаңағы осал топтар енді тізімі бар. Құқықтық кеңес алуға негізі Астана қаласының әрбір аудандағы осындай заң кеңесіне жүгіне алады. Жүгіне алады. Сонымен қатар әділет органдарына жүгіне алады. Олар бізге жібереді. Көп рахмет эфирге келген үшін. Рахмет.